жұмыссыз билікке наразы топпен байлығымен бөлісу керек пе біздің миллиардерлер ол ақшаны қайтару керек қаңтар оқиғасы кезінде зиялы қауым қайда болды деді біздің сөзіміз өтпейтіні анық еді біз барсақ бәріміз таяқ жеп қайтқан болар едік ол жерге барсақ 30 жыл бойы жағымпаздықтың зардабын кесірін тартқан елміз ғой ашық өтірік жағымпаздыққа жол бермейді деп ойлаймын сізде елі бастан сырт айналған жоқсыз ба бол мен бұлай деген келеді президент тоқаевқа қандай кеңес берер едіңіз таң намазын мен өз тәжірибемнен айтып отырмын бұл сұрау бар ютуб арнасы бүгін бізде қонақта қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері жазушы Сумағыл елубай ассалаумағалейкум уағалейкум ассаа қалай жағдайыңыз шүкір ақбоз үй романы қазақтың басына түскен ең нәубет кезеңдерді сипаттады шығармадағы ә, пахрадин байдың өз ауылына ие болып қалуы ә, сіздің туындыңызда жақсы сипатталады ол қарапайым халықты ашаршылықтан құтқарам деп соңында шөл далада өзі қайтыс болды ол ең бірінші кезекте қарапайым халықтың қамын ойлады иә yeah, иә yeah. айтыңызшы шығармаңыздағы пахраддиннің образы қазіргі қоғамда сақталған ба қазіргінің байлары қандай олар кім билікшіл ме әлде халықшыл ма мынау қазақтың байларын құлақ деп қызыл террор коммунистік террор көзін жойды ғой ал шын олай емес еді құлак бұлар тап жауы деп ана қарапайым халықтың жауы деп ал шындығында олай емес еді ол бұл галощокиннің сталиннің ойлап тауып жүрген нәрсесі өйткені сол кезде кулактарменен қарапайым халықты қарсы қою керек болды ана кулактардың қолындағы нан менен мал әскерге қала керек болды тартып алу керек болды сол екі рет тартып алынды 21 22 де содан кейін 31 32 де тартып алған кезде сол кулак дегеніміз ауқатты шаруа ғой ауқатты шаруаларды, шаруаларды құртты түрмеге айдады атты жойды малын тартып алды содан кейін аштық басталды мінекей сондықтан пахадин бұл жерде яғни қазақтың байларының бір жиынтық бейнесі неге ә, қазақ бұрынғы өз тарихында аштан қырылмады тек қына кейбір өлкелерде жұт болды ол аштық емес жұт болды ал сол жұт кезінде жаңаға өз ауылын құтқару ауыл байының міндеті болған өйткені олардың бәрі өз ағайыны еді олардың өз ағайыны оларды құтқармаса ертең өз де құриды сондықтан қазақтың сол ә, байкедей деген институты жаңағы тап жау деген қызылдар ойлап тапқан қағидаға сыймайтын нәрсе болды керісінше өзінің қоласындағы адамдан адамнан бір адамды шығармау үшін күресетін ауыл иелері ауыл ә, байлары ауыл басшылары Негіз соны түсінбей голощокин жаңағы таптық күресті ойлап тауып енді бұлар бір бірін жояды деп есептебеді, олай болмай шықты керісінше байлар қашқан кезде кедейлер бірге қашты өйткені сол ағайын еді өмір бойы соларға жұмыс тауып беріп мал беріп үйлендіріп жағдай жасап отқан ә, ауылдың иелері ғой байлар деген қараңыз осыны түсінбеді сталин де де түсінбеді түсінбегендіктен апатқа алып барды халықты мінекей шығу себебі осылай еді сонда құрбандығы болды сол солақай саясаттың сорақы саясаттың құрбандығы болған мыңдаған он мыңдаған ә, ауқатты шаруаның ол өкілі жиынтық бейнесі дер едім мен аға жаңағы сұрағыма жауап алғым келіп отыр да сол пахрадиннің бойындағы қасиет қазіргі енді біз тәуелсіздік алдық иә жабайы капитализм орнағаннан кейін Ә, капитализм дегенде тек байу деп түсінді көптеген көптеген азаматтар солай түсінді де жаңағы ұрлық қарлыққа кірісіп кетті коррупцияға кірісіп кетті ә, тіпті түел ана қарапайым халықты ұмытты ә, бірақ көпке -көп топырақ шашуға болмайды ә, әрине ауылына ие болған байлар құдайға шүкір бар ә, оны қазір байлар демейді буржуазия өкілі дейді буржуазиялар олар құдайға шүкір қазір әрбір ауылдан бір бір адам шығып атыр. шүкір дейміз жалғыз өзінің тойғанын ғана ойламау керек қалқының болғанын ойлау керек төңірегінде жүрген адамдардың қабағын түсінетін болу керек көмектесетін болу керек осындай азаматтар құдайға шүкір атыр, шүкір дейміз ал енді тонаған азаматтар жетерлік біздің қоғамда Некі. Өкінші көрей, пақыра дендер аздау болып тұр Әр өз әрбір ауылдың өз пахраддині болса ә, мынау кешегі қаңтар оқиғасы болмаған болар еді өткені қаңтар оқиғасында негізгі қозғаушы күші жұмыссыз ызалы ашулы наразы қазақ жастары болды олар қазірдік өте көп сол ұлттық буржуазияның бізде қалыптаспағанын көрсетеді егер ұлттық буржуазия қалыптасса солардың бәріне жұмыс тауып берген болар еді Бейлігімізде сол нәрсені назарынан тыс қалдырып алды опынып алды соған опынды мінекей демек қазақстанда реформаның қажет екенін көзге көрсетті қаңтар түсінікті сіз қаңтар қақтығысын еске алып отырсыз қаңтар оқиғасынан кейін президент қасым жомарт тоқаев қазақстанның жер байлығын 162 байдың ұстап отырғанын айтты солай айтты иә ол жалпы жер астындағы қазба байлығын емес тұтас бір мемлекеттің орталық азия ә, аумағындағы бір алып мемлекеттің экономикасын қолында ұстап отыр сол байлар сол олигархтар сол байлығымен жаңағы сіз айтқан жұмыссыз билікке наразы топпен байлығымен бөлісу керек пе керек керек ол ә, мысалы егерде біздің миллиардерлер байлар жаңағы коррупционерлер сол ә, ол байлығын бөліскенде мә деп оларға ақша берудің керегі жоқ халыққа жұмыс тауып бер жұмыс аш жұмыс орнын аш халықты көтеру болатын болса бізде қаңтар оқиғасы болмаған болар еді керісінше халықты ұмытты ұмытты ол ә, ұмытылған халық өзінің қор болғанын қиналғанын бірақ ешқашан ұмытпайды ғой олар көшеге шыққан кезде енді біз жоғалтатын түк жоқ баяғы пролетариатту терять нечего дейтін сөз бар ғой тура сондай жағдай болды мінекей осындай жағдай болмас үшін біздің миллиардерлер ойлануы керек шамасы келсе ол ақшаны қайтару керек үкіметке сөйтіп жұмыс орындарын ашып халықты әйтеуір жағдайын жасауға күш салу керек егер олай болмаса бақытсыз елде тұрып бақытты бай болуға болмайды ол мүмкін емес нәрсе ол күндердің күнінде жаңағы аш адамдар тоқ адамдарға шабуыл жасайды ол мүмкін емес нәрсе сондықтан да жүз ә, байды атап өтті ғой президент тоқаев сол жүз байдың қатарына кіргендердің бәрі қатты ойлану керек егер елдің ішінде ә, абыройлы болатын болса болғысы келетін болса сол елге жағдайды жасау керек қолында мүмкіндігі бар ғой мүмкіндігі бар ғой осыны айтар едім әрине жүз алпыс ә байлардың бәрінің ата аталып түсітүстелген сүт жоқ қазақстанның байлығын яғни қазақ халқының байлығы ғой ол сыртқа шығару бұл қылмыс деп ойлаймын мен сол ақшаны сыртқа шығару қылмыс шетел банктеріне шығару ол қылмыс деп ойлаймын қаңтар қақтығысынан кейін елбасын сынаушылар көбейіп кетті ә... сынап жатқандардың көбісі кезінде тұңғыш президенттің қолынан қызмет атақ медаль қосқостап баспана алған адамдар сол адамдардың әрекетін қылығын өзіңіз қалай бағалар едіңіз ербол мен былай дегім келеді ол енді қызметте жүрген шенеуніктер ол да президентке бағынышты болады ғой ол түсінікті нәрсе оны айтып жатудың қажеті жоқ мен мынандай нәрсені айтқым келеді қарапайым халық неге көп сынап кетті де, деуіміз керек қарапайым халық ашық сынап кетті бір одан да бұрын сынайтын ел ә, жаңағы елбасын нұрсұлтан назарбаевты сынайтын оның себебі не оның себебін жаңа айтып кеттік халықтың басым көпшілігі жағдайы жоқ кедей болса ол елде тұрып бай болып бақытты бола алмайсыз деп айтып кеттік қой ал жағдайы жоқ адам мысалы мен мысалы үшін үйім болмаса жұмысым болмаса мен де айқайлай бастаймын ғой mm -hmm. мен де көшеге шығамын ғой адам баласымын ғой енді кімді кінәләйды көшеге шыққан әрине бірінші басшыны кінәлайды бірінші басшының ы ә, бір осал тұсы осы бірінші басшы болуды сен жауап бересің бәріне mm -hmm. тек қана өз төңірегіңдегі ағайындарыңа емес бүкіл халықтың бақыты үшін жауап бересің ал біздің жаңағы естіп жүруімізше оқып жүруімізше екі миллиондай жағдайы жоқ жұмысы жоқ адам бар қазақстанда қазір олар рахмет айтуға тиіс ба? айтпайды ғой рахмет еш уақытта айтпайды сен байып ал миллиардер бол ә, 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 содан кейін жаңағы әр нәрсені айтып дәлелде ә, енді әрине ол нұрсұлтан назарбаевтың біздің ағамыздың елге сіңірген еңбегі де жетеді бірақ үлкен қателік мынау жағдайы жоқ кедей кембағал адамдарды адамдардың саны көбейіп кетуі де дедім үлкен проблема осы болды ондай адамдар кезгілген келген жерден алып жерге салуға дайын сондай өйткені олар ашынған адамдар жұмысы жоқ үйі жоқ күйі жоқ жұмысы жоқ жастар толып жүреді осы үлкен қалалардың төңірегінде олар ешқайда кеткен жоқ ал олардан жақсылық сөз естейміз деп дәмеленбеу керек жағдайын жасағаннан кейін барып олар мақтай бастайды жұмысы болса үйі болса жағдайы болса содан кейін бірінші басшыны ой мақтай бастайды ал еді ондай болмаса бірінші басшыны қарғай бастайды мінекей бұл анық нәрсе бұл барлық жерді солай барлық жерді солай солай ғой Сізде де елбасыдан сырт айналған жоқсыз ба жоқ жалпы ол кісінің саяси қателігі неде деп ойлайсыз саяси қателігі төңірегіндегі ағайындарына жаңағы ие бола алмай қалды деп айтқым келеді бала шағасына төңірегіндегі ағайындар оны пайдаланды оларды жаңағы өте қатал ұстау керек еді жолатпау керек еді мынау қазіргі конституцияға анау бап дұрыс кіріп жатыр президенттің жанындағы адамдарды еркелетпеу туралы үлкен қызметтер беріп еркелетсең оның шегі болмайды ертең сол президенттің жағасына сол адамдар жармасады өз туыстарың жармасуы мүмкін мінекей сондықтан бұл ә... қателігі осында болды деп ойлаймын ағайын туыстар ағайын туыстар шектен шығып кетті деп ойлаймын сіз де ол кісінің қабылдауында болдыңыз талай рет жеке кабинетіне жа ол кісінің мен жақсылығын көрген адаммын сондықтан мен сіздің ойыңыз өзгерген жоқ па дегенім ғой мынау бәрімізде мәңгілік емес күндердің күнінде ә, құдай тағаланың алдына барған кезде бір таразы құрылат дейді оның бір жағына кеткен кемшіліктерің бір жағына сауапты істерің бір жағына сауапсыз істерің қойылады дейді мінекей өмірде солай болады одан біз ешкім қашып құтыла алмайды па, сауапты істі сауапсыз істі бәрі таразыға қойылады тарих та осылай бағалайды деп ойлаймын істеген сауапты істерің істеріңіз бар әсіресе мемлекет басшысы болған адам және сауапсыз істеріңіз бар бәрі таразыға қойылады оны есептеп отыратын менде ондай анау бухгалтерлік талант жоқ ал бірақ олай болатынына көзім жетеді әрине біз ол мемлекеттің басында пәленшеев бола ма түгеншеев болад оған біз туыстығымыз жоқ ешқандай және, және олардың бәріне бір ғана талап қоямыз Қалқына әділ болу керек әділ болу керек қалқын жағдайын жасау керек егерде жағдай қалқын жасалмаса біз сол халық жағында боламыз жазушылар енді қаңтар қақтығысынан кейін билік жаңа қазақстан екінші ә, республика деп ұрандатып келеді иә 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 мұндағы мақсат енді 30 жыл бойы елді билеп төстеген ә, бұрынғы биліктің әрекеттерін сәлде болса үміттіру біз жаңа өмір бастадық жаңа мемлекет құра бастадық, бастадық дегенге халықты сендіру шындығын айтайықшы әңгіменің жалпы сіз осы елдің тұрғыны азаматы жанашыры ретінде ә, жаңа қазақстанның бір лебі байқала ма сіз үшін әрине әрине байқалады әрине байқалады өйткені ә, сол л елбас, елбасына келген қасым жомарт кемелұлының жаңағылай деп айтуының өзі батырлық бүкіл елдің байлығы 162 алпыс адамның қолында отыр сыртқа шыққан ақшаны қайтару керек ә, содан кейін қылмыс жасағандарды аямау керек деген бәрі, бәрі бұл батылдық сондықтан бұл кісі не де болса ерлік жасады қорқпады, жаңағы сосын одкп шақырды қорықпады үш күннің ішінде қазақстан бөлшектеніп кеткен болар еді бірден сепаратизм бас көтерген болар еді бірден азамат соғысы басталар еді ол қаңтар оқиғасы далада қалатын еді ол ойыншық болып қалатын еді бүкіл халық көшеге шығатын еді мен президентке айттым біне 75 ке келген мен де шығар едім көшеге мен кез келген адамның президент болғанын қаламаймын қаламаймын заңсыз күшпенен келгенін қаламаймын бәріміз көшеге шығатын ерікте, және қазақтар бір бірін қыра бастаған болар еді бөлініп бөлініп мүмкін тіптен жаңа өңір өңір болып аймақ болып бөлініп кеткен болар еді кім біледі Неге құдай бізді осыдан сақтады бұл тоқаевтың өз аузымен сізге айтып берген да, бұл ол кісі ерлік жасады деп білемін өйстіп билікті қолға алып ол кісі маған былай деді менің президенттік және перзенттік парызым осылай болды мен басқаша шешім қабылдай алмадым биліктен мен кетсем тек шашырап кететін еді қазақстан солай болатын еді ана тәжікстандағы баяғы азамат соғысы далада қалатын еді өйткені қазақстан деген ол үлкен мемлекет қой далада қалатын еді және қазақ деген халық бір көтеріліп кетсе оны тоқтату мүмкін емес болып қалған болар еді сол тоқаевпен кездесуде сіз не айттыңыз президент мен дәл осыны айттым бұл ә, сіздің шұғыл шешім қабылдағаныңыз өте дұрыс болған өте дұрыс болған әйтпегенде көшеге жастар емес біз сияқты жасамыстар шығар едік күресер едік ешнәрседен қорықпаймыз күресер едік қазақстанның болашағы үшін біз барлық қиындықпенен күресер едік дедік сол шылқымбай азамат соғысынан аман алып қалғаныңыз дұрыс болған екен дедік бізде отыз жыл бойы жағымпаздықтың зардабын кесірін тартқан елміз ғой енді біз қазір ә, тоқаевты да мақтап жатырмыз кейбір әкімдер көшеге портретін іліп жатыр оны президент алып тастаңдар мен ондайға көз жол бермеймін деп жатыр айтыңызшы Ә, жағымпаздық осылай жалғаса беретін болса біз тоқаевты тағы екінші елбасыға айналдырып алмаймыз ба жоқ оған тоқаевтың өзі жібермейтін адам Неге? бұл табиғаты бөлек адам бұл. бөлек адам әрине белгілі бір дәрежеде қолдау керек қолдау керек біз өзіміздің туымыздың төңірегінде топтаспасақ бәріміз сол туды тұғырында шайқалпай ұстап тұру үшін жұдырықтай жұмылмасақ біз ел болмай қаламыз президент кім біз өзіміз сайлаған басшымыз ол ту жалғыз ту біз оны шайқалтпауымыз керек шайқалтпауымыз ол шайқалса мемлекет тәуелсіздік бәрі шайқалады мінекей ә, сондықтан жағымпаздық деген нәрсе енді ол ондай болып та жатқан шығар бірақ мына ә, кісі бұл кісінің ұстанымы басқаша қанша айтқанмен ұстанымы басқаша оған ашық өтірік жағымпаздыққа жол бермейді деп ойлаймын ә, мен кеше ғана бір топта отырған кезде осы сұрақ қойылды маған сонда қарапайым адамдар айтып жатыр сол қаңтар оқиғасындағы кетпей қалғаны тақты тастамағаны ой ерлік болған екен деп онда ал mm -hmm. енді бірінші басшы болу бұл өте қиын нәрсе өте қиын нәрсе ә, біз мынандай болмауымыз керек бірінші басшы бәрін шешеді ғой деп қалғанымыз әләуләймен жүрмеуіміз керек түгел қазақстан үшін бірлігіміз үшін тірлігіміз үшін Ә, тәуелсіздігіміз үшін түгел күресуіміз керек мінекей жалғыз тоқаев бәрін шешіп береді деп ол шешпесе оның қуу керек деген әңгімелер шығып жатыр қазір күн сайын мына мен фейсбукты қарап отырам, сынап жатады ол кісіні сынап жатады мінекей ә, біз солардан жоғарылау тұруымыз керек қазақстанның ел болып қалуын бүкіл әлем алдында абыройлы болуын Ө, біз өте қиын геосаяси позицияда тұрған мемлекетпіз бір жағымызда ұлы қытай тұр бір жағымызда ұлы ресей тұр осындай жеріміз және кең халқымыз аз аш анау қызыл террор бізді үш рет ашаршылыққа ұшыратты да халқымыз ә, дәл қазір 100 миллионға жеткен болды деген сол үш ашаршылық болмағанда 100 миллионға жеткен болар еді мінекей ә, егерде біз сондай халқымыз болған болса ешқандай проблема болмаған болар еді қауіпсіздік проблема болмаған болар еді жүз миллион халыққа кім тиіседі тілде проблема дінде проблема территория проблема болмаса тарихта біз кәдімгі қазіргідей жалтақтамай адам сияқты арқамызды аллаға тіреп өмір сүріп жатқан ұлы халықтардың бірі болар едік мынандай бір қызық цифрды айтайын анау орыстың тарихшы козловтың ә, кітабында жазылды совет заманда шықты 1897 сегіз жүз тоқсан жетінші жылғы санақтың нәтижесі қолдарыңда тұр иә қазір бәріміздің қолымызда отұр бүкіл біздің көршілеріміз тәжік түрікпен өзбек қырғыздың бәрін қосқанда қазақтың жартысыдай болған қазақ 4 миллион сексен төрт мың адам болды империяның алғашқы сол санағында содан бері жүз жиырма жыл өткенде біздің көршілеріміз 26-дан отыз екіге дейін көбейді есе көбейді қырғыз сол 200 жүз мыңнан сол кездегі жүз жиырма жыл өткеннен кейін бес миллионға жетті ә, біз қырғызбенен туыс елміз дініміз де тіліміз де бәрі бірдей егерде бізде голощокин мен сталин келіп лаң салмағанда бізде қырғыздар сияқты жиырма алты есе көбейеді екенбіз енді сіз арифметиканы пайдаланыңыз қырғыздар сияқты жиырма алты есе көбейсе төрт миллионды сіз жиырма алтыға көбейтуіңіз керек сол кездегі 4 миллионды жиырма алтыға көбейтіп жіберсеңіз жүз миллионның үстіне шыға береді мінекей мен осыны айғайлап айтып жүрмін бұл ақиқат бұл қарапайым логика қаңтар оқиғасы кезінде көпшілік халық әлі күнге сұрайды сонда біздің зиялы қауым қайда болды деп сұрақ қойып жатыр неге бір ауыз сөзбен сол тоқтатпады дейді жауап берейін сіз қайда болдыңыз жауап бер айтайын айтайын мынандай жауап берейін мынау қаңтар оқиғасы кезінде бәріңіз білесіздер қарапайым қазақ жастары негізге қозғаушы күші әрбір қалада солар болды бірақ бұлар бастағаннан кейін табан астында шетелдік және ішкі ә... деструктивті күштер іліп әкетті бұны пайдаланып кетті ішіне араласып кетті де оларды жаңағы ұран салып артына ертіп олар сол жаңағы мемлекеттік төңкеріс жасағысы келетін топтардың қол шоқпарына кетті айналып кетті енді осы кезде сол кезде мен бір жерде айтып едім төлі бей, айтеке бей, қазбек бейдің өзі шықса да айшалдар, тайып тұрыңдар қазір ақыл біз е, сіздердің ақылдарыңызды естіп тойғанбыз тыңдамаған боларді ешкім тыңдамайды сондай өйткені неге тыңдамайды олар тыңдамайтын себебі ол үйсіз күйсіз жұмыссыз тапқан тапқаны жетпей жүрген жастар ашынған олар сол ашынғаннан кейін ашуға беріліп кетті сол кезде ашуға беріліп кетті соны жаңағы деструктивті күштер шетелдік және өзіміздің іштегілер пайдаланды мемлекеттік төңкеріс жасағысы келді қазақстанда халипат орнатқысы келді Халипат орнатқысы келді яғни бізді ортағасырлық мемлекет жасағысы келді сондықтан біздің сөзіміз өтпейтіні анық еді біз барсақ бәріміз таяқ жеп қайтқан болар едік ол жерге барсақ тыңдамайды тыңдамайды ә, өйткені олардың қолында қару болды және де ә, сол қару менен қарапайым адамды неғұрлым көбірек атса соғұрлым қазіргі билік былыққа батады ә, әбден қара күйе жағылады да бұл билік қалпақтай ұшып түседі деп дәмеленді қару алғандар Үху. Екі, яғни қазақстан дәл сол үш күннің ішінде қыл үстінде тұрды қазақстан тағдыры біз енді жаңа екінші республика жаңа қазақстан құрамыз деп жатырмыз ғой аға жалпы айтыңызшы осы жаңа қазақстанның басты жаулары кімдер жаңа қазақстанның басты жаулары әлі саяси сауаты қалыптаспаған және ең қиыны жағдайы шешілмеген мен айтып отырған сол екі миллионға жуық жұмыссыз жұмыс таба алмай жүрген наразы ашу ызалы ә, сол ол өте қауіпті жау ол ешқайда кеткен жоқ ішімізде отыр ол біздің төңірегімізде біреу біздің ә, анау бірдеңе бірдеңе айту ағайын ө, күнде көріп жүрміз олардың жағдайы жоқ екенін Неке ол соны шеш ең бірінші жау сол оны шешу керек және ұзаққа созбау керек мына қазір конституциялық реформа басталды ғой тез жасау керек реформ тез өткісі керек ә, бүкіл күшті халықтың жағдайын жасауға жұмсау керек өйткені бұл топ қайта көтерілетін болса қайтадан жетелден келеді қайтадан ішкі оппозиция шығады қолына қару беріп, атыңдар дейді со оны оны қайтадан халықты қыру мүмкін болмай қалуы мүмкін бұл өте қауіпті жағдайда тұрмыз шапшаң тез арада реформалар өткізілу керек тез арада өткізілу керек елдің мұңын кешегі президентпен кезесуде тоқаевқа айттыңыз ба әрине біліп отыр ғой ол бір сағат әңгімелестік, Өрине. Өрине, бір сағат әңгімелестік. Yeah. ол жерде тілді айтылды халықтың жағдайы да айтылды жұмыссыздық та айтылды бәрі бәрі айтылмаған нәрсе қалған жоқ айтылды және ә, ол кісі бәрін дұрыс қабылдап отырды дұрыс қабылдап отырды енді сіздің мына ақбоз үй фильмі осы бүгін қасиетті жұмада тұсаукесері болады енді таныстырылымы таныстырылымы болады презентация дейді ғой презентация менің ғана ға. емес мен автор сценарий сценарий авторымын ол режиссер Бегарс елубайдың төртінші фильмі енді ол фильмде ә, қазақты қынадай қырған ашаршылық тақырыбы көтерілетіні белгілі бірақ әли. бізде нәубет жылдардың әлі жеткілікті деңгейде тарихи бағасы берілген жоқ оны геноцид деп тану сол ашаршылықтың құрбандарын ә, ақтау деген мәселелер әлі сөз күйінде қалып келеді ол тұрғыда жаңа мемлекеттік комиссиялар ә, құрылды деп айтып жатамыз бірақ ә, мәселе сол күйінде айтыңызшы енді бізге шындықты келешек жастарға болашаққа жеткізу ол үлкендердің парызы міндеті әрине міндеті билік неден қорқады неден аяқ тартынып отыр кімнен қорқамыз неге айтпаймыз бұл былай деген ә, нәрсе бар мысалы 95 бесінші жылы ашаршылық және қуғын сүргін құрбандары туралы заң парламентке ұсынылған кезде ашаршылық деген сөз түсіп қалды иә yeah. оның нұсқасында бар еді ашаршылық деген сөз түсіп қалды да қуғын сүргін дегені қалды ал ашаршылықтың сыртында үш ашаршылықта опат болған жазықсыз опат болған 5 миллион халықтың тағдыры тұр тағдыры тұр мінекей ә... неге түсіп қалды өйткені біз сол тұста әлі ашаршылық деген тақырыпты көтеруге дайын емес болдық деп ойлаймын біздің саяси элита Жалтақтық жасады. Содан кейін, содан бері 30 жылдай уақыт өтті. Енді мен президентпенен 3 жыл бұрын кездескенде, бірінші кездескенде, соны айтып, жақында дедік. Бұл 19 жылығы болған әңгімі ғой, президент сайланған әңгімі. Алдымызда 21 22 дегі ашаршылықтың 100 жылдығы келатыр. 32 жылығы ашаршылықтың 90 жылдығы келатыр енді осыған құр қол бармай кино саласында осы мынау ақбозүй деген фильмді фильмнің сценарийін сізге әкеліп отырмын өйткені ә, фильм деген тек қана ол фильм емес ол тарих ол тәрбие ол ақпарат ол шындық ол ақиқат және ең көп тарайтын өнердің түрі ғой ә, Остан бастасақ қайтеді дегенде ол кісі бір сөзге келместен қолдаймын деп ә, тапсырмай беріп аппаратқа фильмге жол ашты ал енді дәл қазір гесаяси жағдай қайтадан ушыға бастады Үху. қайтадан ә, айттық қой қазақстан екі империяның арасында тұр деп ә, бұлар тыныш отырмайды империяның әдеті ол империялар еш жаңағы жалпақ шешей болмаған олар ылғи да зұлым болған ылғи да зұлым болған сол зұлымдығын қазір көріп отырсыздар ресейдің ауғаныстанға жасап жатқанын көріп отырмыз украинға украинаға мінекей ұқыр, осындай жағдайда дәл мен өзім енді саясаттан біраз хабарымыз бар осы фильмнің тағдыры үшін тағы да қорқып отырмын шын айтқанда ә, өйткені ойбай өйткені кремль шошиды ылғи ашаршылық деген сөзден шошыриды өкінішке орай демократиялық топ аздау ресейде аздау олар бізді қорғайды олар шындық үшін күресіп жатыр көріп отырсыздар олар Ересейден қазір қашып жатыр сол үшін мінекей осындай жағдайда империяшыл күштер Ересейде басым түсетін болса бізге тағы да шындықты айтқызбауға күш салады деп қорқып отыр жоқ аға сізге билік фильміңізді түсіруге көмектесті рұқсат берді таныстырылымы болады бірақ енді мына геосаяси жағдайдан кейін сонда қарапайым халыққа сіздің киноңыз жетпей қалуы мүмкін деп күдіктеніп отырсыз ба жоқ ол жететін шығар деп үміттенемін бірақ енді ол жерде тура ашықтан ашық біз өзге бір халықты кінәлап отқан жоқпыз екі ақ адамды ғана кінәлап отырмыз кімді сталин голощекин екі Ек адам тағдырын шешті қазақтың ә, осыны мен айтқанымда президент тоқаев маған дәл осы сөзіңізді ашық айтыңызшы деді мен қазір соны ашық айтайын екі адам шешті ә, сталин өздеріңізге белгілі 44 төртінші ол өзінің ойын ашық жасады түркі тарихын зерттеуге тыйым салды қаулы қабылдап ал енді жалпы түркілерді жек көрген тұлға бол. бұл сондай сайтани тұлға болды фашистерден кейде бұл озып кетеді мысалы соғыс жылдары бұл ә, черчилльмен кездескенде былай деп мақтанатын көрінеді оны ә, ағылшынның бір тарихшысы жазды фамилиясын қазір есіме түсіп жатырм былай депті мен отызыншы жылдары 10 миллион шаруаны құлақтарды түрмеге тықтым деп мақтаныптдейд бізді осындай сұмдық адамдар басқарды олар сол жаңа тап жауларымыз деп бейкүнә ауқатты орыс қазақ шаруаларын құртты ұлтына қарамады олар бәрін құртты малын астығын тартып алды ол фильмде қаншалықты шындықты көрсете алдым деп ойлайсыз ол мынандай жағдай жалпы ашаршылықты толық көрсету экрандан мүмкін емес нәрсе бір жарым сағатта мүмкін емес нәрсе yeah. mm -hmm. ол ең қиыны мысалы адамды адам жеді дейді өз баласын өз жеді дейді көп жерде сондай сұмдықтар болды ғой сен оны қалай көрсетесің бұл тіпті эстетикаға моральге жатпайтын жабайлық, есі ауып қалған халықтың тірлігі ғой бірақ бізден жаңағы ишара ұмменен оны айтып өттік осы фильмде бар жаңағы әке шешесі қалған қыз баланы түннің ішінде қуып келе жатады ол шырқырап қашып келе апа апа апасы өліп қалған оны көрсетілді таңертең қараса сол қыз баланың киімдері жатыр басын қарға шұқып таңертең ана бір өз қалған бір баланың көзіменен мінекей осындай осындай жаңағы ишараменен киноның тіліменен ә, болған сұмдықтарды жалпы түгел дейін қамтылды бұл фильмде түсінген адамға ал натурализмден қаштық натурализм дейтін бар ғой жаңағы былықтарын көрсету есіне ауып қалған адамның былықтары да көп болады онда біздің халқымызға таяқ тиюі мүмкін бұлар мал екен деп айтпас үшін біз ашаршылық кезінде болған бұлықшылық, азғындық содан оны шамамыз келгенше басқаша көрсетуге тырыстық деп айтамын деп ойлаймын фильмге қанша ақша жұмсалды Ө, және қайтарымы қандай болмақ фильмге көп ақша жұмсалған жоқ бір мультфильмнің анау метражды бір мультфильмнің бағасы ғана кетті яғни 365 миллион теңге кетті фильмге бұл көп ақша емес негізінен бұндай тарихи фильмдерге жалпы миллиардтан аз төлеу обал деп ойлаймын обал ал бірақ соны айтугір жаңағы группамыз жүгіріп жүріп жеткізді жүгіріп жүріп бізде жалпы киноға үлкен талап қоямыз ал енді бұндай тақырыптарды шетелде түсірген кезде мысалы венгердің бір режиссері аты есімде жоқ ол да қазақстандағы ашашылықтар қазір бір фильм түсіріп жатыр ол менің естуімше 25 миллиондай доллар салып жатыр дейді ал біз 1 миллионға да жетпейді қаражат енді киноға талап қоямыз неге голливудтай болмайды неге оскар алмайды неге тек ол айналайын салып отырған ақшаның түріне қарау керек қой ол ұят нәрсе ұят нәрсе мысалы авторлар біз сияқты оннан аста фильмнің сценарий аптырлардың, авторлардың мен қанша гонорар алатынын білемін осыдан отыз жыл бұрын жарты миллион доллар алатын олар гонорарға қараңыз ал біз үшін ол жүз да болмайтын шығар деп ойлаймын жақсы ә, тағы бір сұрақ есіме келіп отыр жаңа ғана фейсбукқа жаздыңыз қасымхан фильмінің сценарийін түріктер қолды қылып кетті біздің ақшамызды берген жоқ ол фильмге сол кезде тұңғыш президент елбасы өзінің батасын беріп еді ә, сол кездегі министр ақтоты yeah. райымқұловаға үндеу жарияладыңыз ә, бұл фильмге жаңа арыстанбек мұхамедұлы болды ғой сол кезде мәдениет министрі иә сол кісіге де айттыңыз осы мәселе қалай шешілді арыстанбекке мен ол кезде өкпелейтін ретім болған жоқ mm -hmm. ә, мен сценарий президенттің сол кездегі ел яғни нұрсұлтан әбішұлының тапсырмасыменен тікелей қасым хан деген сценарий жаздым ә, бір бір жылдай уақыт кетті тарихпен айналыстық екі варианты дайын болды екеуін де ол кісі оқып екеуіне де жақсы баға берді Ә, мен өзім барған жоқпын арыстанбек мұхамедиұлы айтып келді жақсы баға берді деп содан кейін ә, бір идея туды ол министрден туды ма елбасынан туды ма білмеймін мынау сериалы түрік фильмдерінде шығару керек ә, сондықтан ертұғырлы түсірген режиссерға беру керек деген сөйтіп мен далада қалдым жұмысым далада еңбегім далада қалды ақшасы төленген жоқ төленген жоқ <laughs> бір тиын төленген жоқ мен бір жылдық еңбегім далаға кетті сотқа жүгінген жүгіну ойыңызда болған жоқ па ой құрсын сот деген нәрсе менің басыма кірген нәрсе емес қой тек қана ренжисің сонсын мен әрине ренжідім әрін бірақ ешқайда шығарған жоқпын өкпем қалды сол шешімді қабылдап менің сценариімді елбасының өзі оққан сценарийі ғой бұл қалай болды сосын деген менен мен, жаңа келген министр ә, ақтота қолуының атына мен ана фильм уже түсіріліп ватты ол кезде сегіз жүз миллиондай қаржы шығып та кетті мен былай деп хат жаздым Но, Қасымқан қасымхан менен шайқас өмір бойы шайқасқан адам ғой 40 жылдай шайқасады содан кейін Қасы, әне, шайбани басқан өзбектер бұл сыр бойынан кетеді маурнахырға яғни амудария мен сырдың арасына қазақтар бұл жерге иеленіп қалды қасым хан сөйтіп қазіргі қазақстанның алғашқы шекарасын белгілеген хан қасым хан болды жерді кеңейткен ал енді біз экранда не болады көп сериялы ол шамамен алпыс серия ма қырық серия келген аты гүнай ғой дейміз соның жаңа режиссердің аты ей ә, ол деген бір жылға созылады көріп отырсаңыз сонда бір жыл бойы өзбек пен қазақтың соғысын көріп отырамыз ба ә, ол не болады ертең экрандағы соғыс көшеге шығып кетсе не болады өзбек ағайындарыменен а ана түсірген режиссер ертең кетеді алатын алады не болады деп мен сұрақ қойып ашық хат жазып содан кейін бұл түріктен ол фильмді алды да басшылар ақан сатаевқа берді енді мен дәмеленіп жүрдім енді ақан сатаев менің сценарийімен түсіретін шығар мен далада қалмаған шығармын еңбегім ақталатын жоқ ол алды да бұл сценарийді лақтырып тастап басқа бір авторларға беріп жіберді осының нәтижесін қазір көріп жатыр осы болған әңгіме жаңа сіз туралы айттыңыз осы қоғамның қай сәттері қандай әрекеті адамдардың қандай қылығы сіздің ренішіңізді тудырады азғындық кешегі құдайсыз қоғамды орнатты ғой анау коммунистік құдайсыз қоғамды орнатсақ құдайды құлатсақ өзіміз құдай боламыз деп ойлады бұлар коммунистіке бүкіл әлемді коммунизм жасағысы келді яғни құдайсыз қоғам орнаы сөйтіп бұлар алжасты сөйтіп бір күні шаңырағы ортасына түсті құдайсыз қоғам орнатқандардың өзі күйреді бірақ өзі кетсе де мінекей олардың жетпіс жыл бойы салған моральдық рухани ылаңы соның зардабын қазір біз тартып жатырмыз коммунистік режимнен кейін халықтың енді бұрынғы ата дәстүрге тілге дінге Ә, тарихқа оралуы қиын болып жатыр қиын қазір екі күннің бірінде ажырасу екі күннің бірінде суициді екі күннің бірінде өзінің туған балдарын зорлап жатқандар екі күннің бірінде пәленбай миллиардты жеп қойып түрмеге түскен шенеунік екі күннің бірінде соны біз естіп отырмыз естіп отырмыз осы біздің жанымызды қинайтын нәрсе осы бұл қалыпқа келмесе яғни кез келген адам құдайын танымаса ол өте қауіпті адам өте қауіпті адам бір адамның өзі білдіріп кетеді бір қоғамды бір құдайсыз адам қылмысқа айналса қылмыскерге айналса бір қоғамды бүлдіруі мүмкін рушылсыз ба а жоқ жоқ русыл емеспін бірақ ата тегімізді сыйлаймыз құрметтейміз неден қорқасыз жетпіс жыл бойы құдайсыз қоғам тәрбиелеген қазақтың қазақ болуы қиынға соғып кете деп қорқамын яғни әсіресе тіліміз мынау біз отырған нұрсұлтан ана алматы қалаларында біздің аулада ойнап жүрген қазақтың балдары өзара орысша сөйлеседі осыны осыдан шошимыз шошимыз бұл қашан ес жиямыз деп шошимыз не жазып жүрсіз мен қазір қорқыт деген сценарий жазып басшыларға соны оқытып жатырмын енді осы июньнің жетісінде талқылау болады қазақфильмде соған үміт артып отырмын режиссері ұлым бегарыс соның идеясы болды ол сол түркі тарихына арғы түрктердің мәдениеті философиясы діні тұрмысы ә, қорқыт біздің нұсқамызда біздің жазуымызда сценарийде түркі бірлігі үшін күрескен тұлға болып шығады өйткені сол заманда өмір сүрді мына оғыздар менен қыпшақ халқы бөлініп жатқан кезде өмір сүрді ол сол түркілердің ортақ көсемінің трагедиясына айналады Құх. тек қана өлімнен қашып жүрген емес түркі бірлігін түріктердің басын қоса алмай шашыратып алған заманда өмір сүрді сол қайғыдан кеткен ұлы тұлға болып сол концепцияны біз сценарийде жүзеге асырдық айтыңызшы ұлт жанашыры ретінде осы қазақ зиялы қауымының алдыңғы қатарлы азаматы ретінде аға буын ретінде аға ретінде президент тоқаевқа қандай кеңес берер едіңіз ақыл айтар едіңіз қанша мен ел басқарып отырған өз де білімді адам ол дипломат тәжірибелі сол себептен де елбасы ол кісіні қолдады ұсынды президенттікке ол ә, кісі жалпы білімді адам және өзі жазатын адам жазатын шығармашылық адамы ол ә, кісіге мен көп ақыл айтуға ыңғайсыз бірақ мен былай дедім мынау қазақ тарихындағы бір қиын заманда сіз отырсыз мына жерде өте қиын заман геосаяси жағдай қазақстанның екі жағында да ұшығып тұр ұшығып тұр көріп отырмыз осындай жағдай кезінде абылай ханның басында болып еді жойылып кетудің ояқ қазақ болып еді сол жағдай меніңше осы сіздің де жа, басыңызда бар ел басқару оңай емес ал енді сіздің денсаулығыңыз осы қажет қазір денсаулығыңыз қажет ол үшін сол депрессияны сейілту үшін адам салмақ түскен кезде депрессияға ұшырайды мысалы үшін қаңтар күндері ол кісі таң атқанша ұйықтамағанын білемін қасында жүрген ерлан қарин айтқан таң атқанша ұйықтамай қараңыз сондықтан ең болмаса таң намазын оқыңызшы мен өз тәжірибемнен айтып отырмын адамның стресс деген нәрсені түсіретін нәрсе және оған қоса алла жар болады қиын кезеңдерде алла жар болады деп едім ол күліп кезінде шетелде жүріп дипломат ретінде әкеме бір құран әкеліп беріп едім дейді сол жақтан сонда әкем осы тілекті айтып еді деп күлді сіздің ұсыныңызды намаз оқу туралы тоқаев қабылдады ойланамын білмеймін енді билікте жүрген айтуына айттым енді Декі, бәрін айта берсем ол көп әңгіме бір сағатқа созылған әңгіменің бәрін мен айта алмаймын бірақ ондай мүмкіндік болған кезде біз сол қаламгер ретінде қазақтың бір ә, перзенті ретінде халықтың сөзін жеткізу бізге парыз ылғида солай айтамыз айтып отырамыз мазмұнды сұхбатыңызға әңгімеңізге көп рахмет сіздерге де рахмет осымен сұхбатымыз аяқталды бұл сұрауы бар ютуб арнасы қазақта судың да бар деген сөз бар ал конституцияда биліктің бастауы халық деп тайға таңба басқандай жазылған ал ел талабы әрдайым біздің назарда сау болыңыздар